Қырғыз Республикасы мен Қазақстан шекарасында ветеринарлық бақылау тоқтаған жоқ. Бұл туралы еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі ветеринарлық бақылау және қадағалау комитетінің төрағасы Сақташ Хасенов мәлімдеді. Жауапты ведомствоның мәліметінше, өткен жылы Қырғыз елінде ауысыл ауруы тараған болатын. Сол себепті тиісті рұқсаттама берілмейінше, яғни Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне қауіп төндірмеу үшін шекарадағы ветеринариялық қадағалау шаралары сақталады. Сонымен қатар Қырғыз еліне 2014 жылдың 1 қаңтарынан кейін әкелінген автомобильдер ғана кедендік одақтың тауары болып саналады. Ал бұдан кейін әкелінген транспорттық көліктің иесі Қырғыз Республикасы аумағында кедендік салықтар мен төлемдерді төлегеннен кейін ғана Еуразиялық экономикалық одақ елдерінде пайдалануға болады. Көлікті тіркеуге қою үшін де бірнеше талап бар. Тіркеуге қойылу үшін ол жаңағы техникалық регламенттерге сәйкес келу керек. Аталған жаңағы Евро 4 экологиялық класқа және де басқа да талаптарына сәйкес келу керек. Сол жағдайда Қазақстан азаматтары Қырғыз көліктік құралдарын сатып алып, өз меншігіне тіркей алады.